Шымкент қаласында кәсіпкерлердің құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау мақсатында бизнеске жол жобасы басталған болатын. Бұл сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің өңірлік картасына енгізілсе, жыл басынан бері 700-ден астам бизнес субъектілерінің құқықтары қорғалды. Осы ретте департамент өкілдері кәсіпкерлердің мәселелерін шешу бағытындағы жүйелі жұмыстардың нәтижелерінен хабардар етті. Аталмыш жобаның негізгі міндеті – бизнес ортадағы әкімшілік кедергілерді жою. Мемлекеттік органдардың өзара іс-қимыл жасау арқылы кәсіпкерлерге көмек көрсету. Қазіргі таңда бизнесті қорғау бойынша жұмыс үш бағытта жүргізілуде. Кәсіпкерлер көбіне жер қатынастары, салықтық және кәсіпкерлік бастамаларды мемлекеттік қолдау саласындағы кедергілерге шағымданады екен. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаменті басшысының бірінші орынбасары Жандос Жұмабаев бизнесте кездесетін сыбайлас жемқорлық тәуекелдер мен әкімшілік кедергілерді жою бойынша жұмыс жалғасып жатқанын мәлімдеді. Сыбайлас жемқорлық үшін жағдайларды болдырмау мақсатында департаменттің бастамасы бойынша бейінді басқарманың барлық бұйрықтарын күші жойылып, мемлекеттік тапсырыс бойынша шарттар қайта қаралды. Рұқсат етілмей мониторингті тоқтағандығы туралы хабарлама хаттар жолданған болатын. Аталған фактының өзектігіне орай агенттікке ұсыныс ретінде жолданып, қазіргі таңда басқа аймақтарда үлгі ретінде таратылды. Бұл жерде қоса айтып өту керек, тек қана барлықтарыңызға белгілі, елімізде 20 аймақ бар. 20 аймақтағы барлық біздің департаменттер осындай өз ұсыныстарын агенттікке жолдап отырады. Яғни біздің осы білім бағытындағы өзінің ұсынысымыз бүткіл Қазақстан департаменттеріне жолданып, бірігіп жан-жақты қаралған болатын. Бұл фактілер біздің 4-5 аймақтарда белгілі болды, және ол жұмыстар өз жаласын тауып келеді. Шенеуніктер жасанды түрде кедергілер жасап, шағын және орта бизнеске заңсыз тексерулер жүргізіп, мемлекеттік сатып алуларға кедергі келтіретін жағдайлар аз емес. Мұндай фактілердің бір қатарын тоқтата алдық. Биыл департамент ұсынысы бойынша кәсіпкерлердің құқықтарын бұзған үшін мемлекеттік органдардың 6 қызметкерлері тәртіптік жауапкершілікке тартылды, және бір қызметкер әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын. Бұл жоба қалалық кәсіпкерлік палатасымен де бірлесе жүзеге асырылуда. Шымкент қаласы кәсіпкерлер палатасының директоры Сабира Адамбекова биыл жыл басынан бері тұрғындардан 150-ге жуық өтініш түскен атап өтті. Олар негізінен мемлекеттік сатып алу туралы шарттар бойынша төленген борыштар сомалары, негізсіз әкімшілік айыппұлдар және тағы да басқа шағымдар бар. Әрине, бұл негізінен мемлекеттік сатып алу туралы шарттар, төленген борыштар бойынша және негізсіз әкімшілік айыппұлдар. Бұл соманың барлығы кәсіпкерлердің өзінің өтініштерінен жаңағы қосылып шыққан сумма. Жалпы былтырғы жылда алатын болсақ, көбінесе сәулет, жер қатынастары, көлік және логистика, салық қатынастары бойынша көп өтініштер келіп түскен. Арт-спорт бағдарламасы бойынша жан басына қаржанылу мәселесі шешілуіне көмек етілген. Яғни бұл жерде 178 кәсіпкер өзінің тиісті жаңағы атқарған қызметтеріне жергілікті бюджеттен толық қызметіне ақысын алған. Сонымен қатар бұл жерде бірлескен іс-шаралар арқасында шетел азаматтарын қатысуымен құрылған компаниялар C5 бизнес визасын алмаған үшін салық органдары жаңағы ол компаниялардың мемлекеттік тіркеуін негізсіз деп тану туралы сотқа шағымдар берген болатын. Бұл мәселені де біз осы антикормен бірлесіп қарап, қазіргі таңда бұл мәселе бойынша тиісті заңнамалық актілерге өзгеріс енгізу туралы мәселе қаралуда. Өткен жылы қалалық кәсіпкерлер палатасының қарауына 200-ге жуық өтініштер түскен. Оның ішінде 63,8%-і оң шешімін тауып, 85,127,633 теңге сомасында азаматтардың құқықтары қорғалды. Салтанат Рүстембек, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.